Жоқ, сен неге миың жоқ сенің? Сол рет қай жерде қарағаныңды да білмей отырсың ғой. Сол ғой. А, ми жоқ, осы постоянно телефон жоғалтады жүреді. Достар, короче, Аярудың телефоны жоғалды да. Иә, маған. Кім тапса, Аниса тапса, Анисаға не зат? Чехол телефоныма. Телефонына чехол. Аяру тапса 1000 теңге. 1000 теңге. Аға, 2000 теңге. Сен өзің телефон жоғалтасың, бірақ тапсаң, 2000 теңге ма? Давай, жақсы. Ал Ира Гакун не дейді? Ғалымжан, саған не зат еді? Тегін путевка қаңғыруға ма? Давай, іздең. Ал кім табады екен? Жүгіреміз. Аярудың телефоны жоғалды, достар. Таба алмай жатырық, бір сағаттан бері іздеп жатырық. Қайда қалған білмейді нағыз. Деп айтады. Табың, табың, давайте. В общем, телефон маған керек болып жатыр, Аярудың телефоны. Табың, іздеңші, іздеңші десем, жүр, қойшы, өзің тапшы, мама, өзің тапшы, мама деп та. Ал бірдеңе берем, а, бірдеңе беретін болсаң, іздейміз, табамыз дейді. Сол үшін біреуі ақша дейді, біреуі бір күн бойы қаңғырамын дейді, іздемейсің дейді, біреуі тағы да 1000 теңге, біреуі 2000 теңге. Солай келісті. Короче, көрейік қазір, кім бірінші табады. Достар, давай, давай, ізде. Қайда кетеді ол телефон вообще? Жасмин. Телефон қаяқта? Аяудың телефоны. Аяудың телефоны қайда? Аяудың айнасы қаяқта? Аяудың Айнасы қаяқта? Тауып берші. Аяудың телефоны қайда? Маған тауып берші. Мә, отсыңдаршы. Мынандай таяқшамен кукуруза ғой. Ей, Аяудың телефоны қайда? Табың, табың, шеш, Айса, уақытың кетті. Іздеп жатыр, кім табады, көрейік. Гакун табатын сияқты сосын бар ғой. Ә, мен табамын, Гакун таппайды. Давай. Сен жоқ, ойлан. Мана дачадан келдің, да? Келдің. Дача емес. Енді дачадан, жоқ, Ақтау емес, да, Ақтаудан кейін дачаға бардық қой, дачадан келдің. Келген соң сен шығып бара жатып қолыңа телефонды Мен бердім. Ақтаудан қалдым әжем қасында. Қара, телефонды қолыңа бердім. Етігіңді киіп тұрған кезде мен ұстап тұрдым. Етігіңді киіп болып қолыңа бердім. Жоқ, үйге кірген соң не істедіңдер вообще? Содан кейін ойланып шеш. No, лайт сүюге барды да. Сүйіп болып, тіке залға. Лай, жатты, тіке залға жатуға барды. Тіке залды ізде онда. Сосын телевизордың қасында ұйықтап қалдым. Папа, папа, айтпа. Папаң ұрмайды ғой, қашан ұрды? Телефонды неше рет бұздың? Қоймашы. Қайда жатқаныңды, соңғы рет қайда болғаныңды ойланып шеш одан да. Ше бар, ми жоқ мына, ми. Осының есік ашу қыласың, бәрі. Давай, ей, шай қойшы. Давай, іздең, іздең, іздең. Мә, қыз, қайда кетті екен, достар? Жай қойшы. Енді ол жақтарға шықпаған шығар. Мен ұлдаски осындай. Ізге, соңғы рет қай жерде болдың? Есіңе сал, қай жерде жаттың? Заряды неше еді? Зарядқа қойдың, не істедің? Ана компьютер қағазын ал. Шак. Бүйте. Қайда, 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 ізде. Сен мына бөлмеге кірдің ба, не? Кірмеген болсаң не? Давай, тез, тез табыңшы, қайда, қайда, қайда? Ол осында ұйықтап қалды, осы жерден шығады бар ғой. Балдармен келгенде. Есік салды. Осы жерлерден шығып қалады қазір. Мына жамылғышты жауып жатпа жаңа, қарашы. Теппе, шеш. Мен неше рет қашып Теппен шеш. Жай құрсын, құлаттың. Іздең, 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 тұр. Сендер жалғызсаңдар. Мен неше рет Ей, іздеңші бол. Давай, тез, іздең. Тап, шеш, тез, тап, шеш, тез, тап, шеш, тап, шеш, тез. Мына столдың астын қарамадыңдар ма? Ой, жай құрсын. Мә, қайда кетеді? Сен ойланшы, сен ойланшы, сен ойланшы. Аяру кірді, келді, туалетке шықты да. Туалетке шыққан соң не істеді? Жатты ма? Үйдің өзі қумаш. Түсті ғой, сонымен түсті ғой. Қумаш, Айса, тез табыңшы, давай, давай. Қисық залда жатқанбыз. Е, мен, о, есіме түсті. Ана баяғыда да не істеді? Ана диванның ортасына ма кіріп кетіп еді. Артына ма, сол жерде табы. Жоқ, сен тоқташы, маған ешкім ашпады ма? Қарашы, қолдарыңды тақ. Осының астына ашып қарашы. Қайсы? Ей, мына куртканы киіп келіп лақтырып кеткен. Астын неше рет аштым, қоя ғой. Қалтасын. Жалбыраттым да. Жоқ Шықпады. па? Ту, достар, соткасы қайда Аярудың, көмектесіңдерші. Жоқ, ми жоқ. Хотя бы лайк басып. Вообще телефон іздемейсіңдер ма? Соны айтамын. Хотя бы лайк басып шеш. Жоқ, керек емес. Бізге лайк керек емес, оны телефонды алу керек. Ей, сен Бол, бол. Қатын деп айтпа. Іздең, іздең, тауып бер маған телефоныңды, тұршы. Ешек қана, ми жоқ бұны, мына қыздың бар ғой. Қане? Ей, осы бөлмеде ол, осы бөлмеде. Мен мана келген кезде көрген сияқтымын. Мына шынымен 2000 теңге, 1000 теңге бересің, уаллахи деп. Уаллахи, бермеймін. Маған 2000. Мынау өзінің телефонын өзі жоғалтады, біз іздейміз, еще 2000 берем екен. Ал мен тапсам бар ғой, ешкімге де бермеймін. Ешкімге ештеңе бермеймін. Аяр, ұмытып кеткен сияқтысың. Мама, ұмытып кетті анау, бәрі сиқыр, а, ой, бәрі, не, спрятал, спрятал. Ту, достар, телефоны қайда? Көмектесіңдерші. Ми С жоқ Новым бұның. годом, Дед Мороз. Ми жоқ бұның. Ми жоқ қыз ғой. Ми жоқ қыз келді ғой. Айарудан сұрап жатыр. А, Жасминнен сұрап жатыр еще, ұялмай. Есіне түсті. Қайда? Мына, мына жаққа. Қай жаққа? Мына жаққа. Осы жаққа келдің ба, несің? Я ол жаққа кетті. Телефон түсіп кетті. Жоқ бұл жерде телефон. Телефон жоқ бұл жерде. Видео түсіреміз. Видео түсіріп қалдық. Қатын демеші, видео жоқ, сендер шынымен жоғалттыңдар, мен тек видео түсіріп жүрмін, кім табады екен деп. Достар, біз шынымен жоғалттық ғой. Табыңызшы, табыңызшы, табыңызшы. Ту, қалай, қайда кетті вообще? Мына триколарын шашып кеткен. Мыналар. Мына қыздың миы жоқ, миы. Вообще ми деген зат жоқ. Кетші, іздеші. Қолына мен бердім, Ғалымжан. Ердің қайтадан ұмытып кеткен ғой. Қолына мен ұстатып жібердім телефон, үйге алып кет. Сол тастап кетпесінші деп. Үйге алып. Достар, короче, біз Аярудың телефонын жоғалтып алдық. Мана сағат мен 3-тің кезі қолына бердім, сағат 3-те үйге Содан кейін алып бар жоғалып деп. кетті. Содан бері телефон таба алмай жатырық. Мен өзім бірінші іздедім, барлық жерде жоқ. Мына ми жоқ па, білмеймін. Мына қыздың қолына бердік. Бұл үйге қарай кірді. Уже жоқ телефон. Ту, табыңызшы тез. Ка, мен өзім тапсам, вообще ешқайсыңызға ештеңе жоқ. Үй жинатып қоямын еще. Ал қайда, қайда, кәне? Жасмин, Аяудың телефоны қайда? Не ұялмай сұрап жатсың? Қазір Жасмин тауып береді. Қараңдар. Қайда? Қайда? Қайда Аяудың телефоны? Қайда? Кетсе адамды ұра берме. Қайда Аяудың телефоны? Жасмин табады қазір, достар, қараңдар. Әне. Жасмин табады. Қаш, Жасмин іздеп жүр. Қайда? Қайда Аяудың телефоны? Қайда? Қайда? Тапшы тез Аяудың телефоны. Қайда? Жоқ қой. Қайда енді? Қайда? Таба алмайсың екен сен бар ғой, жасың 12-де болып телефон. Ей, саған айтам. Кукуруздың ішінде емес па? Ішінде жоқ. Давайте, достар, көмектесіңдерші мына видеоға. 1000 лайк басып, 50 000! 1000 лайк басып тастаңдаршы, достар, 1000 лайк. Сол. Ой, сол кезде, достар, Аярудың телефоны табылатын шығар. Давайте 1000 лайк басып тастаңдаршы. Тез, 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 тез лайк басамыз, достар, лайк басамыз. Сол кезде Аярудың мүмкін телефоны табылатын шығар. А? Стрим. Неге? Телефон жоғалтып алдық. Ешек, тап, шеш менің аяқ киімімді. Достар, біз Аярудың телефонын өкінішке орай таба алмадық. Енді не істесек болады? Тыныш. Комментарий жазыңызшы, не істеп қарап тұрсың деп. Жоғалтқан өзі тағы біреуге айқайлайды. Достар, миы жоқ, жап жас болып, миы жоқ, қайда қалғанын білмейді. Досым, тұра тұршы. Достар, Достар. кімнің үйінде тыныш тұратын? Тыныш. Кімнің үйінде осындай жағдай болды, телефонын жоғалтып, таба алмай қалды? И бір вообще оңай жерден шығады бар ғой. Енді сол іздеген кезде табылмайды. Ертең іздемей қоямыз ғой. Сол кезде үй жинап жүргенде или бір басқа зат іздеп жүрген кезде алдыңнан шыға қалады. Бірақ қатты мынау керек кезі шықпайды. Кәне, таппаған. Аяру, таптың ба, Аяру? Кәне. Өтірік. Шайып кетті мыналар ше бар ғой. Іздеген десе, мынау мына қыз миын жасатса, табамыз негізі. Миын жасатпай тұр. Телефон жоқ, қарамайсың ә. Ешкімдікін қарамайсың. Жоқ, сен неге миың жоқ сенің? Сол рет қай жерде қарағаныңды да білмей отырсың ғой. Сол ғой. Мына миы жоқ осы, постоянно телефон жоғалтады, жүреді. Өтірік, өтірік, жылайды. Маңырақ.